Қамажан, тыңдайықшы. Ұлттық арна қосулы болсын, бірер минуттардан кейін финалистердің есімі белгілі болады. Мықтыларға қолдау білдіріңіздер. Сонымен бағдарламамызды қорытындылайтын әнші аяулым Қамажанды шақырамыз. Астананың атынан сынға түсіп жатқан әнші Майра Уәлиқызының әні «Бақшаны» орындайды. Я, егерім, академик Ахмет Жұбанов қалай дегенде де «Бақша» әннің асылы деген екен. Олай болса, әннің асылын тыңдайық. Аяулым, әннің асылын бауына келдіріп орындай ала ма? Біз оны дәл қазір білетін боламыз. Экраннан алыстамаңыз. Қазылар алқасы, сөз өздеріңізде. Бұл қазақта бір сирек айтылатын, бірақ өте ерекше бір мен өзім қадірлейтін ән. Сондықтан шын жүректен тілектестігімді білдіремін, құтты болсын. Өте жақсы айтып шықтың шырағым. Негізі аяулым мынау диапазоны биік ән ғой. Аяулым, сен өзіңнің шеберлігімен орындадың. Сондықтан аяулым, саған сәттілік тілеймін. Ұлжан ханым,
Аяулым жаңағы айтқандай, өзі жалпы осы жобаның басынан бастап-ақ өзінің әдемі сондай бір әншілік қабілетін көрсетті. Жақсы, келешегінде болашағында керемет өнерпаз болатынына біздің көзіміз жетіп келе жатыр. Тағы да бүгін өзінің орындаушылығымен бізді тәнті етті. Жаңағы айтқандай, өзінің бір ізденімпаздығы деп есептеймін енді жаңағы Клара апайынан сырнаймен айтқан әнін домбыраға салып, оны оған да үлкен бір жаңағыдай өзінің ізденімпаздығы, еңбекқорлығы қажет етеді орындаушыдан. Сондықтан сол тұрғысынан сен өзіңді жақсы көрсете білдің. Бүгінгі күнде жақсы деңгейде орындадың. Менің көңілімнен шықты. Рахмет. Өте тамаша. Қошеметтеріңіз. Иә, қыздар алқасының пікірі оң екен. Қошеметтеріңізбен шығарсылай сақна сыртына аялымды. Эфирде Мен Қазақпын мега жобасы экраннан алыстамаңыздар. Ел ырза, халықтар ырза, тыңдармандар ырза, мындағы сенің әріптестеріңді ырза болып отырсаң, қазылар алқасында жақсы ой айтты. Өз ойыңнан шықты ма? Группаластарың бөрігін аспанға атып жатыр. Қарайғанда ырза жинай. Иә. Өз ойыңнан шықты. Жақсы орындадың, тамаша орындадың, ештеңеден тартынбадың, бар мүмкіншілігіңді көрсете білдің. Біз де саған қуаныштымыз. Финалға өтіп кетуіңе тілектеспіз. Рахмет.